5-ші дәріс тақырыбы тұрақты электр тоғы. Қарастырылатын сұрақтар зарядтардың электр өрісіндегі қозғалысы, электр тоғы, тізбектің бөлігі үшін Ом заңы, сыртқы күштер, электр қозғаушы күш, толық тізбек үшін Ом заңы, Ом заңының дифференциалдық түрі. Электр өрісі электромагниттік өрістің дербес бір түрі. Ол электр зарядының айналасында немесе бір уақыт ішіндегі магнит өрісінің өзгерісі нәтижесінде пайда болады. Электр өрісінің магнит өрісінің өзгешелігі ол қозғалатын да қозғалмайтын да электр зарядтарына әсер етеді. Электр өрісінің бар екендігін оның қозғалмайтын зарядқа әсер ететін күші бойынша байқауға болады. Сонымен электр тоғы электр зарядтарының зарядталған бөлшектеріне немесе дене бағытталған қозғалысы. Электр тоғының бағытына шартты түрде оң зарядты тасушылардың орын ауыстыру бағыты алынады. Оның тұрақты тоқ және айнымалы тоқ деп аталатын екі түрі бар. Электр тоғы физикалық табиғатына қарай өткізгіштік электр тоғы, яғни электр өрісінің әсерінен өткізгіште не шала өткізгіштерде пайда болатын тоқ тасушылардың реттелген қозғалысын. Конвекциялық электр тоғы электрлік өткізгіштігі болмайтын ортадағы не вакуумдағы зарядталған бөлшектер мен денелердің қозғалысы, және поляризациялық электр тоғы диэлектрикте поляризациялық өзгеру нәтижесінде ондағы байланысқан зарядталған бөлшектердің қозғалысы бөлінеді. Электр тоғының өлшеу үшіне тоқ күші және тоқ тығыздығы алынады. Электр тоғы магнит өрісінің көзі болып есептеледі. Магнит өрісін қарастырған жағдайда электр тоғы макроскопиялық тоқ, өткізгіштік және конвекциялық электр тоғы молекулалық тоқ, ортаны құрайтын атом, молекула және иондардағы электрон болып бөлінеді. Неміс физигі Георг Ом тоқ күші тізбектің бөлігіндегі кернеуге тура пропорционал екенін тапты. Ол өткізгішті басқа өткізгішпен ауыстырғанда тізбектегі кернеу дәл сондай, ал тоқ күші өзгеше болатынын байқады. Демек, әртүрлі өткізгіштер тізбектегі тоқ күшін әртүрлі шектейді. Тәжірибелер нәтижелерін математикалық түрде мына өрнекпен жазуымызға болады. И тең бір бөлінген R U немесе мына түрде. Мұндағы бір бөлінген R деп отырған пропорционалдық коэффициент ол өткізгіштердің қасиетіне тәуелді шама екен. Өткізгіштің тізбектегі тоқ күшін шектеу қасиетін сипаттайтын шама осы шаманы кедергі деп атайды. Еркін электрондардың кристалл торының иондарымен соқтығысуы өткізгіш кедергісіне себеп болады. 5-3 өрнек бойынша тоқ күші сол тізбек бөлігіндегі кернеуге тура пропорционал және сол бөлшектің кедергісіне кері пропорционал болады. Ом заңы бойынша өткізгіш кедергісі өткізгіштің ұштарындағы кернеудің тоқ күшіне қатынасына тең. Халықаралық бірліктер жүйесінде кедергі оммен өлшенеді, яғни 1 вольт бөлінген 1 амперге тең өлшем бірлігі. Төмендегі суретте кедергінің кернеудің және тоқ күшінің схемалық бейнеленуі берілген. Яғни есептер шығару барысында біз схема түрінде бейнелеген кезде осы белгілерді қолданамыз. Және тоқ күші мен кернеудің бағыты көрсетілген. Жалпы жағдайда И мен У арасындағы тәуелділік сызықты емес. Бірақ кернеудің белгілі бір аралығында оны сызықтық деп есептеп, Ом заңын қолдануға болады. Ал металдар мен олардың құймалары үшін бұл аралық іс жүзінде шектеусіз. 5-3 түрдегі Ом заңы
ток көздері жоқ тізбек бөлігі үшін орындалады. Тізбекте ток көздері болған жағдайда ом саны мына түрде жазылады. Ri тен U плюс E. Мұндағы E қарастырылып отырған тізбек бөлігіне қосылған барлық ток көздерінің қорытқы электр қозғаушы күші. Тұйықталған тізбек үшін ом саны мына түрде жазылады. R толық E плюс E. Мұндағы толық кедергі сыртқы кедергімен электр қозғаушы ток көзінің ішкі кедергісінің қосындысына тең. Ом заңының дифференциалдық түрі өткізгіштің әрбір нүктесіндегі ток тығыздығын электр өрісінің толық кернеулігімен байланыстырады. Немесе төмендегідей формада жазылады. Бұл жерде ро деп отырғанымыз өткізгіш материалының меншікті кедергісі, ал G оның меншікті электр өткізгіштігі деп аталады. E потенциалды электр өрісінің, EB бүгде ток көздері тудыратын электр өрісінің кернеуліктері. Қарама қарсы таңбалы зарядтар таситын екі ток өткізетін денелерді алайық. Суретте көрсетілген. Егер осы денелерді өткізгіш арқылы қоссақ, сол зарядтардың электр өрісінің әсерінен өткізгіште электр тоғы пайда болады. Төмендегі суретте көрсетілген. Бірақ бұл тоғы өте қысқа уақыт болады. Екі дене арасындағы электр өрісі әлсізденеді де, ақыр аяғында денелердің потенциалдары теңесуінің нәтижесінде жоқ болады. Ток тұрақты болу үшін өткізгіштің ұштарындағы потенциалдардың айырымы тұрақты болу қажет. Яғни, өткізгіште өзгермейтін электр өрісі болуы керек. Ол үшін денелердің зарядтарға әсер ететін электростатикалық күшінің бағытына қарама-қарсы бағытта зарядтарды бір денеден екінші денеге тасымалдайтын ерекше құрылғы ток көзі керек. Мұндай құрылғыда зарядтарға электр күштерінен басқа тегі электрлік емес күштер әсер ету керек. Мұндай күштерді бүгде күштер дейді. Тұйық контурдағы электр қозғаушы күш зарядты контурдың бойымен орын ауыстырғандағы бүгде күштердің жұмысының сол зарядқа қатынасынан анықтайды. Яғни электр қозғаушы күшінің мәні зарядты бойымен орын ауыстырғанда жасайтын бүгде күштердің жұмысымен анықталады. Толық тізбек үшін ом заңы. Электр қозғаушы күші E, кедергісі R, ток көзінен және кедергісі үлкен R болатын сыртқы тізбек бөлігінен тұратын тұйық тізбек үшін ом заңы мына түрде беріледі. E тең E бөлінген R плюс R. Тұйық тізбектегі ток күші ток көзінің электр қозғаушы күшінің тізбектің сыртқы және ішкі кедергілер қосындысына қатынасымен анықталады екен. Бұл толық тізбек үшін ом заңын береді. Суретте схемасы, ток көзінің схемасы көрсетілген. Яғни кедергісі R болатын, ішкі кедергісі R болатын өткізгіштен тұратын тізбектің суреті берілген. Яғни бұл сабақта біз тізбек бөлігіне арналған ом заңы және электр қозғаушы күші, бүгде күштер сонымен бірге толық тізбек үшін ом заңын айтып тұжырымдадық. Дәріс кезінде мынадай дерек көздерінен пайдалануға болады.